1-ші сәуірден бастап барлық қазақстандық мектептерде келесі оқу жылына 1-ші сыныпқа қабылдау үрдісі басталды. Баласын 1-ші сыныпқа беруді жоспарлаған ата-аналар құжаттарын электронды форматта өткізе беруіне болады. 1-ші сыныпқа 6 жасар және биыл 6-ға толатын балаларды қабылдайды. Құжаттар тізімі өзгеріссіз қалды. 1-ші баланы ата-анасын немесе өзге де заңды өкілдерін өтініші, 2-ші баланы туу туралы куәлігін көшірмесі, 3-ші бала денсаулығының паспорты 026У және 065У, келесі баланың 3-4 өлшеміндегі цифрлық фотосуреті. Жалпы екібастұз өңірі бойынша 2021-2022 оқу жылы 1-ші сыныпқа 2000-ға жуық бала қабылдау жоспарланып отыр. Алайда бұл көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда жоғары болатынға ұқсайды. Себебі бүгінгі күнде ата-анасының өтінішімен электрондық үкімет веб-портал арқылы 925 бала тіркеліп үлгерген. Балалардың 1-ші сыныпқа қабылдау бойынша барлық мәліметтерді түсіндіру үшін Білім бөлімінің бірыңғай байланыс орталығы жұмыс істейді. Телефоны 280345, сонымен қатар барлық мектептерде кол орталықтар жұмыс істейді. Үйге тапсырыс беруге мүмкіндігі жоқ адамдар үшін мектептерде компьютерлер мен сканерлер орналастырылып, өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштары орнатылып жұмыс жасалып жатыр. Құжаттарды қабылдау биылғы жылдың 1-ші сәуірінен 1-ші тамызына дейін жалғасады. Қабылдау ережелеріне сәйкес білім ордасының табалдырығын енді аттаған оқушыларды тестілеу жүргізілмейді.